төсінде самғар биік қыран бар. Қолын қойып төсіне сап түзеген ұландар, отан үшін жан беріп түсер талай айқасқа. Өткір жүзі тарланның ісін қалай айтпасқа. Офицер мырзалар, офицер мырзалар, офицер мырзалар, сендерге сенеді саптағы сарбаздар. Қараңғыстай көгімде қайсар ұлдар қайтпаған, қаранарлар елімде өздеріңме мақтана. Өшпес намыс тектегі офицердің барында, көк ту бейбіт көктегі желбірейді тағы да. Офицер мырзалар, ерлігің жырланна, сағыныш тамшысы жанардан сырғанар. Офицер мырзалар, офицер мырзалар, өзіңмен үлгі алып сарбаздар шыңдала. жиырмасыншы ғасыр біздің ұлттың ғана емес, бүкіл адамзаттың тағдырында қара таңба қасіретті із қалдырды. Біз жыл өткен сайын екінші дүниежүзілік соғыстың дүмпуінен, алапат жарылысынан алыстап барамыз. Бірақ сол соғыс салған жара жазылды деп айта аламыз ба? Соғыстың соңғы сарбаздары қалай өмір сүріп жатыр? Арма ағайын, ұлттық арнада айту оңай, біздің бүгінгі хабарымыз жеңіс күніне арналады. Герман әскері 1941 жылы 22 маусымда таңғы сағат 4-тер шамасында СССР-дің батыс шекаралары арқылы тұтқиылдан басып кірді. Гитлердің соғыс жоспары «Барбаросса» деп аталды. Ол жоспар бойынша СССР-ді 3-4 айда жаулап алып, оны болашақ соғыс жорықтары кезіндегі шикізат, адам ресурсына айналдырмақ болған еді. Ол сол жеңісті жасаған кім? Қарапайым адам, қарапайым. Және бүгінгі мысалы біздің ардагерлеріміз де сол жеңісті жеткізген, сол жеңісті жасаған, сол жеңіске өмірін берген біздің өзіміздің қатардағы әскерлер мен офицерлер. Сондықтан және біз жеңіс күнін тойлағанда, жеңіс күнін айтқан кезде осы кісілер төбемізге көтеруіміз керек. Ол жерде кейде айтады, Сталиннің қатты қолы болса болмайтын еді деп. Мәселе қатты қолда емес. Мәселе сол әскердің қаншалықты ниеті бар жеңіске, қаншалықты өзін қорғауға ниеті бар. Міне осыған байланысты. Ал ниет деген бізде асып артылды жатты. Ешкім өмірін аяған жоқ. Екінші дүниежүзілік соғысқа 1,200,000 аса қазақстандық шақырылды. 20-дан астам атқыштар дивизиясы мен басқа да әскери бөлімдер құрылды. Майданға 14,000 жүк және жеңіл көлігі, 1,500 шынжыр табанды трактор, 110,000 жылқы жіберілді. Алтыншаш Нұрғожина.
Сол кісі жәнегі көрдіңіз бе қандай жәнегі ерлік жасаған, оны аңыз қылып айтады мысалы Польшада. А ол мысалы кеңес одағының батыры емес. А былай жатқанда ол батыр болатын ерлік көрсеткен адам. Одан кейін қараңыз, не мысалы бірталай бізде жәнегі адамдар бар, кеңес одағының батырына ұсынылып алынбай қалған. Мысалы олардың бір тобы 37 жылы әкелері ұсталғандар. 500-ден астам қазақстандық жауынгер Совет одағының батыр атағына ие болды. Төрт қазақстандық Талғат Бегелденов, Сергей Луганский, Иван Павлов, Леонид Беда екі дүркін Совет одағының батыры атағын алды. Ата, мереке құтты болсын. Жеңіс күні қазір бүкіл жалпы ұлттық мереке ғой. Ерекше атап өтеміз, ерекше тойлаймыз. Бірақ сіздер үшін ол бір жағы мереке болғанмен сол кездерді еске алмай және тұра алмайсыздар, солай ғой. Иә, мұның үлкен патриотистік мағынасы әр уақытта өшпейтін өзегелі мәселелердің бірі. Сондықтан да әр жылы 9 майды бүткіл бейбітшілікті сақтаушы әлемдегі халықтар, соның ішіндегі бұрынғы кеңес үкіметінің жеріндегі азаматтардың бәрі майрамдайды. Бұл үлкен байрам. Бұл біздің дүние жүзіндегі екінші дүниелік соғыс. Кеңес үкіметінің қарауындағы жасаған халықтар үшін, өзінің отанын қорғаған үшін отан соғысы деп атайды. Иә. Бұл алапат екі соғыстың бірі. Міне сол соғысқа қатынасқан жастардың бірі біз 20-шы жылдар туған жастардың ішінен 1924-25 жылдардағылар армияның қатарына шақырылып, олар да қатынасты. Соның ішінде мен 24-шы жыл туғанмын, мен де қатынастым. Міне аға буындар өздерінің басынан кешірді. Абының негізгі мәселесі кейінгі ұрпақтарды тәрбиелеу. Әлемде тарих белгілі. Бозторғай жұмыртқалаған заман көп болмаған. Болса да ұзаққа созылмаған. Қазір міне 70 жылдан астам уақыт өтті бейбітшілік өмір сүріп атқанымызға. А бұл көрсетеді әлемдегі халықтардың санасының жоғары көтерілгендігін. Иә, соғыстың зияндығының жақсы білгендігін, кейінгі ұрпақтарды соғысты болдырмау үшін тәрбиелеуге алып келгендігін көрсетеді. Мен 1943 жылғы Курский, Орловский, Дога деген шайқасқа қатынастым. 19 жасымда командир взводтың жәрдемшісі болып қатынастым. Артынан командирім жарал болып кеткеннен кейін взводты басқарып қатынасып, көптеген орыс россияның Украинаның қалаларын босаттық. Соның ішінде Харьков қаласын босатуға қатынастым мен. 1943 жылдың ауыс айында. Менің мына замандастарым отыр, бірлі жарым. Осындай замандастарым Қазақстанда әлде де бар. Совет дәуірінде осы қиыншылықты бізбенен бірге көрген азаматтар әлде де бар аз емес. Солардың уәкілдері отыр. Сендерден менің сұрайтыным мынандай. Жасым 90-ға келді, 100-ге келді, 80-ге келді, 70-ге келдік. Аларымды алдым, жейтінімді жедім, асатымды асайдым деп шалқайып жатуға болмайды. Біздердің негізгі мақсатымыз мына кейінгі ұрпақтарды патриотистік рухта тәрбиелеу керек. Мен мына Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университетінің профессорымын. Демалысқа шықсам да қарап отырған жоқпын. Кітап жазамын, жылына екі кітап, үш кітап шығарамын. Жақында мемуарымды иншалла көріп қаласыңдар. Бір үйде отырасыңдар сендер. Ана келінің отырып тұрып, ана немереңменен орысша сөйлеседі. Біреуісі орысша, біреуісі қазақша шүлдірлеп отырады. Тоқтатпайсыңдар ба соны? Ал, аман сау болыңдар, мерекеден мереке келе беріңдер. Рахмет.
Генералдар кеңес республикалық бірлестігінің төрағасы, әділет генерал-майоры, профессор Рүстем ағамыз келіп отыр. Аға, мынау жаңа сюжет айтып жатыр, 1,200,000 астам деп. Бір директ айтады, 1,400,000 адам қатысты дейді Қазақстаннан. Оның жартысы 700,000 оралды дейміз, е? Мына қазір ортамызда қанша қалды? Нақты тізімі бар ма? Бүгінгі күні Қазақстан бойынша отан соғысының ардагерлерінің саны 1,000 аз. Аз? Да. 1,000 аз. Иә. Енді отан соғысының ардагерлерінің ең жасы 93-те. Сондықтан ең соңғы Совет одағының батыры бізде мына Үштөбеде тұрушы еді, сол кісі қайтыс болды. Қазір Қазақстанда бір отан соғысының батыры тірі ешкім жоқ. Ешкім жоқ па? Ешкім жоқ. Ал енді жаңа санын айтып отыр, бізде отан соғысы басталардың алдында қызыр әскердің қатарында 200,000 қазақстандықтар сол әскердің қатарында болған. Соғыс басталғаннан кейін әлгі 1,200,000 адамды сол қызыл әскердің қатарына шақырылды. Содан 600,000 қаза болды, 100,000 қат қабарсыз кетті. Өзгедер оралды. Жаңа санын айтып отыр, бүгінгі күні біздің қазақстандықтардың Совет одағының батырларының саны сол 500-ден асқан 600-ге таяу. 120-ға таяу алғы полный кавалер орденов славы. Сосын жаңа тағы айтып кетті, көп біздің жауынгерлер Совет одағының батырлығына ұсынылған, бірақ соны ала алмаған. Енді мысалы мына Семейден бір отан соғысының қатысқан солдат, сол кісі 200-ге таяу снайпер болған. 200-ге таяу немісті өлтірген. Сонысының өзі Совет одағының батырына алына кетті. Онда мергендердің бұлтыр бірнешеуін біз арнай кітап шығыпты, сол кезде көрсеткенбіз. Е, көрсеттіңіздер. Менің де әкем отан соғысы басталғаннан осы Германиямен соғысын Кенисбергте бітірді, қазіргі Калининград. Содан кейін ана шығысқа барып жапондармен соғысып 46 жылы декабрь айында келді. Сол сияқты осы біздің аталарымыз, әкелеріміз үлкен батырлық көрсеткен халық. Шынын айтты жаңа Уахид ақсақал, қазақ батыр халық. Біздің қанша қазақтың қыздары танкисті болған, артиллерист болған, сосын барлаушы болған, снайпер болған, тіпті Сталиннен 17 рет құрметті қағазын алған полевой врач бар, қазақтың бір қызы. О кезде мына солдаттың, офицердің тірі қалуына сол первый медицинский помощь, сол алдында окоптың ішінде жүріп сондай көмек беретін болса, ол ертең госпитальға барып тірі қалуына мүмкін. А дұрыс ондай көмек жасай алмаса, сол солдат қайтыс болып кетуі мүмкін. Сондықтан біздің қазақтың қыздарының да еңбегі көп. Міне апалар отыр, осы кісілер өздері жемей, ішпей, бәрін фронтқа жіберген міне осы апаларымыз. Бір апамыз тыларда келіп, бір апамыз қазіргі соғыста, соғыстың ортасында болған. Біз, аға, біз қайтып ораламыз. Негізі, шын айттыңыздар, жаңа мыңға жетпейді, бір 500-600-дің арасы, күн санап азайып бара жатыр. Енді, жеңістің 80 жылдығында қанша адам қалады, қанша адам арамызда болады. Бір құдай біледі, бірақ осы аталарымыз, апаларымыз ортамызда жүрсе екен дейміз. Біз көптеген ардагерлерді осында әкелуімізге болатын еді, бірақ ең жасы 93-те. Ол кісілердің көбісінің жүріп тұруы, қозғалуы қиындау, арнайы күтім керек. Соған қарамастан біз ардагерлерді әкелдік. Мында отырған Тоқтарбай Қанапиянов дейтін ұлтан соғысының ардагері, байланысшы болған, соғыста үлкен ерліктер көрсеткен. Біз мен өзім
ай осы кісі келе ала ма, келе алмай ма деп үйіне барып құттықтаған едім. Әуелі сол бейнені көріп алайық, атамызбен содан кейін әңгімелесеміз. Мына үйде Ұлы Отан соғысының ардагері Тоқтарбай Қанапиянов атамыз тұрады. Атамыз соғысқа 18 жасынан бастап араласқан, үлкен ерліктер көрсеткен. Бүгін біз атамызды осы мерекемен құттықтап шықпақпыз. Ассалаумалейкум. Уалейкум ассалам. Мерекеңіз құтты болсын. Денсаулығыңыз мықты болсын. Мынау міне журналистердің атынан сізге гүл алып келдік. Басшылар жергілікті құрметтеп, қошеметтеп жүрмеп өздері. Енді ол жағынан құрмет бұларда жетеді біздерде, мысалы. Былтыр енді бейіл әзір басталып жатыр ғой, менеке кім Баталықтың өзі келіп оғысын құрметтеп, айтып, жағдайымызды сұрап, денсаулықты сұрап, сөйтіп қайтқан. Бұлай енді жалпы тіпті ардагерлерге кіріп тұрады оғысылар. Әрбір мереке сайын, әрбір осындай белгілі күндерге одағы кіріп, амандасып, қал жағдайын біліп, оны кейде телеэкраннан көрсетеді, кейде былайша газеттерге жазады. Сондай жақсы былай. Ата, қалай қал? Қалыңыз жақсы ма? Жақсы. Жақсы жеттіңіз бе? Жақсы жеттік жалға. Мен өткенде сұрамаппын, осы соғыс басталды дегенді хабарды қай жерде естідіңіз? Алқызда жұмыс жасап жүргенбіз. Ол кезде сіз 17 жасыңыз ба? Иә. 17. Жұмыс жасап жүргенбіз. Кәдімгі шөпті, шөп машина, шөп жинаймыз әйтеуір. Ондай мындай тағы да басқа да қол үшін жүріп беріп жүрген кезіміз ол нағыз. Еркектерде кейбіреулері даже ол кезде азайып та қалған, өйткені бізден ересектердің бәрі соғыс қалып кетті ғой. Сіз неше жасыңызда сонда шақырылдыңыз? 18 жасымда. 18-де. Байланысшының оқуын оқытты сізді, иә? Иә, мына Ташкенге әкеп, Ташкенде Луношарсы деген жерде не бар екен, радистер даярлайтын курсы бар екен. Соны оқыдыңыз ба? Соған келдік біз, бірақ соны аяқтатпай. Алып кетті ма майданға? Майданға алып кетті. Қорқыныш болды ма? Енді қорқпайтын адам болмайды қалайда, бірақ қорыққанменен дегенмен былай әкейгейді сұранасың өзің әуелі осы тепті осылай көп жүргенше салақтап. Не болса да ішіне кірсек екен, не өлтіріп шығамыз, немесе тірі шығамыз. Әйтеуір біреу болады деген сияқты. Мына соғыс тез есейте ме адамды? Тез есейтеді екен. Тез есейте ме екен? Ол уақыттағы балық жастар өте былай тез жетілген болды. Біз халық жұмысынан араластық, соғысқа да қатыстық, оның барлығы былайша тіпті тез сықылды көрінді бізге. Өйткені оның енді сол уақыттағы өмір, сол уақыттағы жаңағы үгіт насихат жұмыстары жүргізіліп, отанды қорғап және басқа қиыншылықтар бар, әйтеуір солардың барлығын ескере отырып, біз тез ержеткен сықылдымыз сол уақыттағы жастары. Сосын менің өзім әйтеуір мақсатым әлгі соғысқа бармай тұрып, тіпті бір өзінен өзі енді адамға бір ой келеді ғой, пәлені болсын, түген болсын. Мен сол уақыт ойлап едім, мұғалімдіктен жақсы нәрсе жоқ қой деп. Сол келген бетте, сосын сол мұғалімдік жолға түсімдағы сонымен ақыры мұғалімдік жұмыспен аяқтадым ғой, 53 жыл еңбек еттім мұғалім. Атам, иә, жарты ғасырдан астам мұғалім болып еңбек еткен, мектепте оқу тәрбиесі жөнінің меңгерушісі болған, ұзақ жылдар басшылық директор қызметін атқарды, кейін мынау колледжде, политехникалық колледжде сабақ берді, жоғарғы дәрежелі мұғалім деген атағы бар, өмір бақи мыңдаған шәкірттер тәрбиеледі. Құдай қуат берсін. Иә, өсіп шапқылап жүре беріңіз. Майдангерсіз, от көрдіңіз, қан кештіңіз, бір жағы шәкірттерге тәрбие бердіңіз. Біз жаңа Уақит ағам керемет айта кетті, біздің негізгі мақсатымыз осы жастарға патриоттық тәрбие беру деп. Сіз жастарға қандай ақыл айтып кеңес берер едіңіз? Бір бала ылғи балалармен алысып ойнап жүреді екен. Сонда әлгі жала аяғы тікен кіреді, шөп шалан кіреді, ылғи аяғы жалаңаш, аяқ киейін десе түк жоқ. Ал енді өзімен бірге ойнап жүрген балаларда бірнеше бәтеке бар. Сосын армандайды, Құдай осы маған мен неге сондай жек көріп жараттыңыз. Мына баланы қарашы, киімдері бар. А менде ол жоқ. Бұғалай деп өзінше ойланып армандап жүреді.
Сон бір күні бір көрші ауылға барып ойнап жүрсе, тағы да бір 5-6 бала ойнап жүр екен дейді. Бір бала анандай жерде отырады, жерде. Сонсон әлгі қимылдай алмайды. Сүйсе екі аяғы жоқ домалақ бала екен. Әй Алла, мен сіздің алдыңызда жөнсіз сұрақ қойыппын. Бар сұрақты. Мен екі аяқтың өзімнің мүшемнің тең екендігін бағаламаппын. Сонда енді мені кешіріңіз. Сонда енді өмір деген сол ғой өзі. Қазір қарап тұрсаңыз, қазір бәрі де бар бізден. Құлай-бұлай. Бәрі бар. Бәрі бар. Тек қана сол ары қарай жетілдіріп, ары қарай сол балалар, сондықтан сол әлгі бір нәрсе жоқ, бір нәрсе бар деген сықылдылар. Барына тәубе жасау керек өзің сөзіңіз қасы. Дұрыс. Что есть? Өмір көрген, соғыс көрген аталардың әңгімесі осы. Мен мына апамның аты Алтынай. Жаңа Рүстем ағам күшті айтты. Қазақтың қыздары соғыста үлкен ерлік көрсетті. Олар жандарында аяған жоқ, еңбектерінде бар күштерін салды ғой. Қазір мына апам бұғысы Талдықорғанда өте танымал кісі, көп жұрт біле бермейді. Бұғысыны елдің бәрі паровоз апа дейді. Мен апамды да, апам ойладым, денсаулығы болмай жүр деген соң, апамды да арнайы барып құттықтағанмын, сол сюжетті көрейік. Амансыздар ма? Қалдарыңыз қалай, сәлеметсіздер. Апа, амансыз ба? Отыра бер, отыра беріңіз. Денсаулығыңыз жақсы ма? Мерекеңіз құтты болсын. Апау, қалыңыз қалай? Жақсы, кем мама. Денсаулығыңыз қалай? Жақсы, бәрі жақсы. Мынау мерекенің қарсаңында арнайы құттықтап шығайық дедік. Рахмет, әке. Құтты болсын жеңіс күні. Бәрімізге құтты болсын, әке. Сізді елдің бәрі паровоз апай дейді ғой? Иә, мен паровозда кәшекер болып істеген. Иә. Сосын кейін главный кондуктор болып істедім ана товарный пойызда. Военный эшелон, соғыс уақытында военный эшелон алып жүрдік. Баян Советтің мүшесі Андрей Васильев Шухрулев деген темір жолдың бастығы ерекше паровоздар колоннасын құрған. Сол паровозбенен біз военный эшелон алып жүрдік қой. Фельдмаршал Паулисті Сталинградтан алып шыққан біздеріміз. Сіздер алып барып сіздер ғой? Иә, біз бірінші эшелон. 1200 немістің әскері ме? Иә, нені бірінші бункерден алып шықтық қой, ана подвалдың астынан. Сол енді Сталинградтың өзінен Саратовқа шейін сопровождать еттім. Мен онда старший кондуктор болатынмын. Мына үш жерде 18-дегі қыздар отыр ғой, иә? 18-дегі қыздар тұрмақ, мына 19-дағы жігіттер үйге, ауылға мысалға көмір келді дейтін болса, 4-5 тонна, 6 тонна көмір келеді ғой. Соны бір тиесе, белдері ауырып, қайқайып, қайырылып, иә, әрең жүріп сүйтіп қалады. Ал мына менің паровоз апам күніне 8 тоннадан 16 тоннаға дейін жаңағы паровоздың қазандығына сол көмір салған кісі. Сенбесеңіздер, қазір өзден білеміз. Апау, қалай қалыңыз? Жақсы. Қош келдіңіз. Мен анау жастарға үлгі етіп айтып жатырмын. Бұлар онша маған сенбей тұр. Күніне сол 8 тонна, 10 тонна, 16 тонна анау қазандыққа күрекпен көмір тастаған деп, көмір салған деп. Иә, паровозда істедім ғой, әке. Иә. Кәшігер болып істедім соғыс уақытында. Ана, мен шын мағанасында кондуктор едім. Бір кәшігерді жараланды соның орнын басып, мен біресе кәшігер, біресе кондуктор солай бөп соғыс уақытында военный эшелондарды алып жүрдім. Қай жерден қай жерге дейін? Брестен Германияның өзіне шейін. Германияға дейін бардыңыз ба сонда?
берінде болдым ғой. Әкем. Болдыңыз. О, біздің апалармен ойнап көріңіздер, иә. Бармайын десе қыздарды қинамайды ғой. Не істеп жүрсіз сол соғыста? Неге мен алдында мені пармировать етіп Алматыға шақырып, барасың ба? Соғысқа барасың ба дедім ба? Иә, барасың ба? И бармайым деп кім айтады, ол қиыншылық уақыт қой. Мен сіз қызсыз ғой, сіз қыз баласыз, бой жеткен сол кезде 17-18-де бармайым десеңіз. Жоқ, ол трансферта істеген қыз, әйел, еркек бәрібір. Бәрібір? Бәрібір. Апа, күнде сол анау 16 тонна көмірді қалай тастадыңыз соны? Мен сол таңғалам апа. Қазір бір зіңгіттей жігіттер сала алмайды соны. Ой, басқа түсе баспақшыл. Дейді қазақ. А сондықтан біз қиыншылық уақытта мен оны жасай алмайым деген сөз бізде жоқ ол. Апа, сізді Ания деді ме? Иә. Қайдан білді дейсіз ба? Иә. Қолыңызға жазып апсыз ғой Ания деп. Кім жазды оны? Қыздар ғой. Сол соғыста жазды ма? Жоқ, сол уақытта енді кішкене тыныштық болғанда өліп қалсақ атымыз жазайықшы дедік қой. Мынан қараңыздар. Қазақтың қыздары өліп қалсақ қолымыздан тауып алсын деп ана. Ол кезде жаңағындай оқ дәрі тасыған, жауынгерлер тасыған пойыздарды атқылады ғой. Иә, атқылайды. Қорыққан жоқсыз ба өліп қалам деп? Адамның еті өліп кетеді, әбден үйреніп кетесің. Басында қорықпайтын адам болмайды ғой. Ең алғашында қорқып даже жыладым. Оның кейін ана жерде бір адам өліп жатса, оған мән бермейсің. Неге десең, шөп сықатып өліп жатыр. Оның қайсысына жылайсың? Бір мүмкін өзіңе де оқ тиеді. Мынау қазіргі қыздардың, келіншектердің, жастардың өмірі рахат қой, иә? Өте жақсы. Білімі бар, тамағы тоқ, киімі көк. Тек қана адал жұмыс жасаса болғаны отанымызды гүлдендіру үшін, өзіміз ешкімнен жеңілмес үшін, ешкімнен кем болмас үшін. Апау, аман есен жүре беріңіз. 100 жасқа толған тоқан екеуіңіздің тойларыңызды бүкіл ел жұрт болып тойлайық. Рахмет қара. Бір дұрыстау ата келетін болса, осы хабарға мен де қарай жүрейін. Рахмет әкем. Рахмет әкем. Денсаулықтың арқасында ептеп жүреміз енді. Ата деген күлдіңіз ғой. Сол кезде соғыстың кезінде қиыншылықты, иә? Тылдағылар да көрді, ал балалар да қатты сезді. Сол соғыс кезіндегі бала болған атамыз отыр, Асан Исабеков атамыз. Неше жастасыз сол кезде, ақсақал? 8 жаста болатұғым, соғыс басталғанда. Басталғанда? Иә. Ауданның орталығында әкем қызмет істеп жүріп, соғысқа кетті. Иә. Сонан ауылдағы туысқандарға көшіріп апарып, шешем соғыста да чалғымен шөп жапты. Сол еңбектерін бағалап жүріп, сиырперме жасады. Қалқоздың аузын аулаған 20-30 сиыр бар еді, 3-4 дайыр кісі бар болатын. Соныменен 41-ші жылған туған інімді алдына алып жүріп, сол Чалкөденің жайлауынан жаңағы екімес майды ерітіп, аудандағы май, ауылда, ауданның орталығындағы май зауытына апарып өткізетін. Сол кезде? Сол кезде. Сабақ қайда сабақ? О, сабақ дегенді 6 километр жерге жаяу барып кеп оқыдық біз. Біздің тұрған жерде мектеп болмады да, Сүмбе деген ауылда мектеп болды. Кішкене ер жеткенде кішкене таналарды ертіп мініп, ерте таналарға мініп ап, соған барып әйтеуір соғыс біткенше сон жүрдік сол жерде еңбек етіп. Нан дегенді білмейміз. Нан жоқ па? Нан жоқ. Ана ішетініміз айран, сүт, құрт. Басқа жоқ. Соныменен өмір сүрдік қой, адам айтау тірі болса өлмейді екен ғой. Сөйтіп жүріп, әкелерім заман есен келді, ағайын үшеуі кеткен. Өзінен кейінгі інісі, әкемнің інісі. Соғыс басталмай тұрып, бір жыл бұрын, соғыстан бір жыл бұрын, мына шығыс жақтағы шекараға кеткен. Сұлжыте түсі жақта жүріп. Соғыс бітерден бір жыл бұрын ғана мына әлгі нелі
жапондықтардың соғыс аяқталғаннан кейін барып фронтқа кіргізді. Ал әкемнің үшінші інісін 9-шы класта оқып жүргенде Нарынқолдан соғыс қалып кетті. Ол кісі 43-шы жылы бір аяғынан айырылып келді. Ал енді әкем сол соғыста алған жарақатынан 50 жасында қайтыс болды. 50 жасында. Халқымызға Құдай тынышшылық берсін. Әмин. Ел жұртымызға амандық берсін. Жастарымыз аман боп, соғыс дегенді естімесін де көрмесін. Рахмет. Сол. Мынау соғыс кезінде ұлдарға да қиын болды ғой. 8 жасар, 10 жасар ұлдарға қиын болды. Тіпті 5-6 жасынан бастап еңбекке араласып кетті. Қыздарға да қиын болды. Қыз сен қызсың, үйде кесте тігіп отыр деген ешкім болған жоқ. Мынау Асылжан апай сол кезде бала соғыс жылдарында әкесі майданға кеткен, сіңлілер мен бауырларын өзі бірге бағып, шешесіне көмектесіп, тіпті қара жұмыста істедіңіз ба ғой, ә? Істедік қой. Істедік. Қазір біз сөйлесеміз, алдымен сюжет көрейік апа жайлы. Асылжан Тәжібаева тылдағы еңбегімен жеңісті жақындатқандардың бірі. Соғыс басталғанда ол небәрі 14 жаста болатын. Күтпеген жерден әкесі майданға аттанып, шешесі тылда жұмыс істеді. Балалардың ішінде бас көтерері өз болған соң, сіңлілері мен бауырларына өзі бас көз болды. Кейде анасы екеуі майдандағы солдаттарға қолғап тігіп жіберетін. Тыл ардагері Асылжан Тәжібаева ес білгелі шопыр боп, трактор зил айдаған. Стройкада газ пісет әдемде мен постоянно адам тасыдым. Чөпте істедік, қырманда істедік, стройканың адамын адгонға апардық, ылғи сондай жұмыста болды. Егістікте жүргенде бір саусағын комбайн жұлып кеткен. Ашаршылық пен соғысты көрген кейуана қазіргі өмірге шүкіршілік дейді. Ашық аспан астында ұл қыздары мен немерелерінің қызығын көру де бір бақыт. Бәрін көрдім. Соғыстың кезінде де, соғыстан кейін де. Соғыстан кейін бір ат шеккен жаңғыз түсті соқаны, артын ұстадым соқаны. Ол дейтін ауыр ғой, ол дейтін. Енді қайтесін, жұмыс сол ғой. Қазіргі жұмыстағыдар шаршадым десе, үйде отырғанда кейде ойлайым. Аш бала тоқ баламен ойнамайды дейді. Тоқ бала іштеңкені ойламайды дейді. Қазақ көп нәрсені сөзбен тоқтатқан. Қазақтың сөзін қарасаң, мағынасы көп. Қалай дүниелер бар. Соғыстың кезінде оқуға бардым, барған атым болды. Жағы интернатта оқыдық. Мектеп жоқ жол бойында. Онда жол бойында тұрдық. Сосын әкем әскерге кетіп қалды, шешемді төркініне апарып тастады. Неге? Ана балалармен күн көрмейді деп, мына Дегіреске өзіміздің районда. Содан шешем жұмыста, ана екі кішкентайға қарайтын адам жоқ. Мені қайтадан алды қолына. Мені қайтадан алғанда мен әкемнің інісінің қолында қалғам. Сон мектепке бола. Сон кейін мына жаққа келдік. Мына жаққа келгенде тегі былай ары Дегірес пен бұлақтың арасы 4 километр. Жалаң аяқ жалаң бас дегенде мектепті сол сүйтіп жүріп оқыдық. Жа мектепке сүйтіп бардық. Қыстың күні. Мына Бәтінкенің бау өткізетін жерін қазіргідер жалаң аяқпын, жалаң ашпын десе мен сен кім келмейді. Еңбектенген адамға бәрі табылады. Бәрі табылады. Иә. Сонда біз Бәтінкенің ана бау өткізетінін жыртпай, ана жыртылады басқа жер табаны ғой қақырып. Соны алып қалып терден аяғыңа бау өткізіп, илеген терін сонда киіп жүрдік. Жоқ болса бәріне көнесін. Шешем жұмыста, ана інім бар, сіңілім бар. Одан шешемнің әкпесінің күйеуін әскерге алып кетті, әкпесі қайтыс болып кетіп, қыз біздің қолымызға келді. Оғанда қарайды. Төртеуіміз. Жаңа шешеммен бесеуіміз. Әйтір ортамызда бір сиыр. Сиыр бар болса, аштан өлмейді екесін. Жәлгі құрт жедік. Айран іштік дегенде, құрт пен айранменен күн көрдік, шынын айтса. Сонда қазіргідер ашпыз, мынандай тамақ жақпады, мынадан диета. Диета дейді, иә. Иә. Мынадан аллергия десе, мен сен кім келмейді. Сол кезде соғыстың кезінде. Біз бір семьяда бесеу болдық қой. Сонда 4 килодан бидай береді.
содан елеген жағы марлден өткізген ұрпақты көршіміз жаңғыз баласы бар болады. Сол сұрап алып, қорып, кел, ағаш келге түйіп, талқан қып жеді. Біз күндіз жағы жүнді түтіп қоямыз, дайындап, ұршаққа бір иіретіндегі жағы түйкі жасап қоямыз. Шешеміз кешкі тамақтан кейін жағы сығырайған шамменен отырады да, иірет болсы, жүнді жіберіп отыру керек қой. Сонда біз жағы біз иіреміз, шешеміз жағы жүнді жіберіп отырады. Сөйтіп босағыға мынандай таяқты байлап қойып, ұршықты асып қойып, сөйтіп. Түннің ортасына дейін ба? Иә. Нәски тоқиды. Одан нәски де тоқисың. Жа қолғапта тоқисың. Сонда айтады, помыш деп айтады. Бәрін соғысқа жібересіздер. Соғысқа көмек. Бәрі де майдан үшін, бәрі де жеңіс үшін. Жеңіс үшін. Иә. Сол қиыншылықтың қызығын көрдіңіз бе? Көрдім. Мына келініңіз бе мына кісі? Үлкен келінім. Үлкен келініңіз кітап жазыпты ғой сіздің осы бүкіл еңбегіңіз туралы. Бұл кісінің мен әрі ана ретінде, әрі еңбегін бағалайтын адаммын. Сондықтан бір отбасылық естелік болсыншы, осы кісінің өмірінен бір тәрбиелік мәні болсыншы деген ойменен жасалған дүние. Мен осы наурыз айының 9-ында тура 85-ге толып 86-ға кетті. Осынсын тек қана өзінің өміріне арналған дүние. Бұл кісі 25 жыл, соғыс кезінде де сол, өзі айтып отырады. Темір жолдың бойында бір нағашыларында қалған ба, сонда карточка менен маған нан алып келуге жібереді. Ненің асынан өтем дейді. Сонымен ана орыс әйелдер мен кішкентай қыз ғой деп ортасына алып, сөйтіп өткен дүние, сонда адамдар сол кезде адам кешкілікті екен. Сонымен кішкентайда қолымнан бір адамнан да тартып алып кетпейтін деп. Сондай саңғындай әңгімелерін естідім. 25 жыл темір тұлпар айдаған, трактор айдаған, комбайн айдаған, депутат болған енді облыстық, еңбек қызылды ордені бар. Соның бәрін ойыма түйдім де, бір естелік болып қалсыншы деген мағынамен шыққан дүние. Өте, өте. Басқа да келіндерге үлгі болатын дүние екен. Үлгі болатын дүние екен. Осы кісілердің ерлігі ұмытылып қалмау керек. Бұл кісілер жүзге толар, содан кейін... Дұрыс, оның сөз. Одан кейін шапан тозар дедім, шуба тозар дедім, бірақ кітап естелік қалады ғой дедім. Кітап есте қалады, және сол кітапқа, осы кітапқа кәдімгі редактор болып өңдеп көмектескен қарындасымыз отыр, әріптес Меруерт Орынбай. Бұл кісі айтқан әрбір әңгімесі сондай маған қатты әсер етті. Түйгенім жаңағы қазақ қыздары өте мықты қашанда, төзімді, бәріне төзген. Әсіресе маған қатты әсер еткені, апам айтып еді, біз соғыс уақытысында аналарымыз, біз бүкіл ауылда бір еркек қалған жоқ Бұлақ ауылында. Бәрі майдан даласына аттанған, сол кезде апам айтады, біз анамыз жұмыстан келе жатқан кезде аналарымыз бірден білеміз дейді, алыстан дауыс естіледі дейді. Сол кезде жаңағы ауылдың әйелдері бәрі хормен ән айтып келе жатады екен. Жүгірген қойдан қойға қоңыр марқа, жүрекен қандай жайда біздің қалқа деп ән айтып келеді дейді. Бәрі бірге саппен айғайлап ән айтып келе жатады, өздері жылап келе жатады дейді. Сол кезде біз де жылап қарсы аламыз дейді ата-анамызды дейді. Ол кісінің ер мінезділігін, адалдығын, еңбекқорлығын өте бағаладым. Рахмет. Біз тағы да бір құттықтауларға кезек берейік. Ұлы Отан соғысының ардагерлерінің. Мен сіздерді осы өткен соғыс күнінің жеңіс күніне қарсы осы тұрған бәріңізді құттықтаймын. Мұндай апат соғыс енді қайтып болмасын. Болған күнде де кейінгі жастар, патриоттық балалар отанымызды қорғайтын болсын. Ал телевизорды тыңдап отырған қарттар, соғыс ардагерлері, мен сіздерді мына келе жатқан мейрамның жеңіс күнімен құттықтаймын. Қазақстан өзінің бейбітшілігін алып, жақсы өмір сүріп жатырмыз. Келешекте мына жастар, біздер құсап, аталары құсап, Қазақстанды қорғап, осындай жақсы жеңіске жете берсін деп тағы да құттықтаймын. Аман болыңыздар. Соғыс ардагерлері 100 жасаңыздар,
ауырмаңыздар. Мынау тілде болған тағы да біздің көп адамдарымыз бар, көпшісі әйелдер. Ол әйелдерді де тілабиктерді құттықтап өтемін. Соғыс, мынау соғыс деген қиын. Бірін бір өлтіру керек, бір жауды өлтірмесең, жау сені өлтіреді. Сондықтан соғыс болмасын деп айтамын. Бұл соғыс дегенің қиын. Бұл қиыншылықты біздің еліміз көрмесін. Көрмесін, ары қарай жастар өсе беріп, алға баса берсін. Қазақстанның халық әртісі, белгілі режиссер Есмұхан ағам отыр. Аға, осы соғыс тақырыбы бұл мәңгілік тақырып қой. Бір қандай туындыларды ерекше атап өтер едіңіз? Бұл алапат соғыс. Адам баласындағы ең қатерлі дүние. Оның сахнадан, кинодан, кітаптан, естеліктерден, жазулардан орын алуы хақ. Бұл өлмейтін тақырып. Біз әлі түгел қамтып болған жоқпыз ба деп ойлаймын. Мысал үшін енді жаңағы Мәншік туралы фильм түссе, Әлия туралы ешнәрсе жоқ. Бәукеңнің мықты еңбектері туралы, командир кезіндегі шаруалары туралы дүние жоқ. Кешегі шыққан Талғарский полк қойынды онша үлкен дүние бола қоймаған сияқты, бірақ фильм боп шығып атыр. Театр әр кезде сахнасында бұл тақырыпты ауық-ауық қайталап отырады, және ұзақ жүреді. Мысалы үшін мынау Айтматовтың Материнский полясы осы сол бір 50 жылдан астам жүреді сахнада. Сонау Сын сағаттас Тәжібаевтың әкімнің Әлжапар әбішевтің Тәжібаевтың монологтары көп қойынды. Ең соңғы бір есіме түсіп отқаны, осы бүгін нөмір сүріп отқан драматург соғысты көрмеген, соғыста тумаған Әмзеев деген азамат Қара кемпір дейтін пьеса жазды. Сондағы әйел Құдайға қарап обращение жасайды. Ей Құдай, мынау соғыс деген алапатты тоқтататын кім? Бұл неғылған бітпейтін соғыс. Сен Құдай барың рас болса тоқтатпайсың ба мынаны? Жолды неге қырасың халықты? Сол әйел жол үстінде 50 жыл отырып баласын күткен адам. Міне соғыстың зорлығын қараңыз. Күнде далаға шығады, орнына барады, отырады, күні бойы күтеді хабар. Міне осындай апат дүниелер театр сахнасынан өтті, поэзиядан өтті, прозадан өтті. Бүгінде тірі жүрген адамдар, көзі көрген соғысты адамдар, бұл кісілер қанша айтса да сол, дәл сол кездегі соғыстың состояниесін жеткізе алмайды ғой. Айтып жеткізу мүмкін емес. Оны көзбен көру керек, өмірін сүру керек. Бір ерліктің өзі бір ғасырлық мақтанға тұратын дүние. Сондықтан мына тірі қалған көзтері геройлар, бұл кісілер біздің просто құрметтеп жаңағы әлгі амандаспайды емес, алақанға салып енді қоғам жасап жатыр, үкімет жасап жатыр дейміз, енді естіп жатамыз. Біздің әкелеріміз көрмей кетті. Военный пенсиясын алмай кеткен адамдар. Ал зато мына кісілер жүрген кезде біз ұлы ерліктің қандай болған, және оның халыққа әсерінің қандай болған, қандай батырлық сезімде болғанын жұрттың көреміз, білеміз. Сіздер аман жүріңіздер. Мына ағаға қарасам, 90 тұрмақ, 110-ыңызда да дәл осылай сөйлеп отырады. Қанша эмоция, қанша темперамент, көзде нәр қандай. Міне бұл кісінің соғыста ештемеде жеңілмейді. Бір Алла бұл кісіге ұзақ ғұмыр берсін. Әрқайсыңызға. Аман жүріңіздер, ағалар, апалар. Қазақ әдебиеті газетінің тілшісі әріптесіміз Қарагөз Смайыл келіп отыр. Қолында атасының бейнесі. Смәділ Қойбағарұлы деген кісі. 1917 жылы дүниеге келген, 17 сәуірде. Тура 100-ге толады екен. Иә, 100-ге толып отыр. Атам соғысқа қатысқан.
соғыстан аман есен келген, Құдайға шүкір. Немерелері, шөберелері бармыз. Біз енді атам жайында мен қысқаша айтар болсам, біздің бала күнімізде атам қайтыс болып кетті 1990 жылы. Мектепке алғаш барғанда жеңіс парады деген болатын ол кезде. Сол жеңіс парадына қатыстық. Тақпақтар айтып, жаңағы соғысқа қатысқан аталарды құттықтап. Кейін жазғы демалысқа шыққанда атамның ауылына барып, бірден атамнан өстіп төтесінен сұрадым. Атам маған соғыс жайлы айтып беріңізші деп. Атам, мен саған дұрысы жеңіс жайлы айтып берейін деп. Бастады әңгімесін. Содан біздің ауыл Панфилов ауданы деп аталады. Ол кезде соғыстан қайтқан әскерлер Сарыөзекке кеп тастайды екен пойызбен. Одан ары қарай енді өзінің ат арба анау-мынаумен келеді Көкталға. Көктал мен Әулеғаштың арасы азғана жаяу жүретін жер. Сонда Көкталға келгеннен жол қарап жүрген аналарды, жол қарап жүрген әйел адамдарды көрем дейді. Барлығы жаңағы менің баламды көрдің ба? Менің жаңағы жарыммен бірге мүмкін көріп қалған шығарсың деген сұрақтарды қояды. Сол елге оралғандағы ең ауыр бірінші сезім сол еді. Олардың жүзіне тіке қарап, көрмедім деп айтуға дәтің шыдамайтын. Деп бізге тек қана сол жеңістің қадірін, жалпы адамдардың бейбіт өмірінің қадірін көбірек айтатын соғыс жайлы сұрасақ. Сендер оданша мына жеңістің көбірек насихаттаңдар, бейбіт күнді көбірек айтыңдар деп. Бүгін осы атапаларын құттықтаймыз деп, осы 136-шы мектептің бірінші сынып оқушылары да келді. Дарын Ұзақбай, Бекжан Жалғасбек, Шұғыла Жанарыстан, Ерлан Төлеу. Келсін, құттықтасын. Ал, келіңдер. Кел. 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 Анау жүр, анау атаңа бер, анау, мына атаңа бер. Атаң, опс, мына. Атаңа бер. Атаңа. Ой, молодец. Кел, кел. Келіңдер, төртеуіңді берген, берген, берген. Сендер тақпақ білесіңдер ма? Мә, қандай әдемісің сен? Неге әдемі болып кеткенсің бүгін? Өйткені мамам солай туды мені. А, сөйтті ба? Ал онда. Қан майданның жүректе жарасы бар. Қайғысы мен зілі бар, наласы бар. Арамызда жүретін ақшаң басып, ардагерлер азайып барасыңдар. Иә. Yeah. Жасқан баған жауынан жарақты ер, ерлігіңді аңызғып таратты ер. Қаһармандық дегеннен кейін ұрпақ жүздеріңе сендердің қарап білер. Дархан мінез, дария, ой, дарашыңдар. Жарқын жүзді жүрегі ақ жана сылдар. Арамызда жүретін алсаң басып, майдан келер азайып барасыңдар. Ой. Жеңіс келді, жеңіс келді, сом, сом соғыс ізі қалды. Мың ардагер азайып жүзі қалды. Көктем шығым, шуағын шашшадағы жүректерде майданың сызы қалды. Жеңіс келді, соқпасың енді дауыл ұмыт болып. Сом соғыс күндер ауыр, сәби ұйықтап ананың құшағында аман болсын, алашым, туыс бауыр. Мамыр келді, барманға шашып шуақ, сылдыр қақты, сыр ашып ғашық бұлақ. Жеңіс келді, жеңіс деп, жар салып жүр, жаста кәрі бойдағы тасып қуат. Жеңіс келді, бақыттың күні азат, артта қалды соғыстың мұңы азап. Кең дүние құлпырып, жайнап кетті, бейбітшілік таралды, нұрлы ғажап. Жеңіс келді, желбіреп тутығылды, сүйінші деп балалар зыр жүгірді. Боздақтары оралып қан майданнан, ана күліп қап-қара түн түрілді. Ой, рахмет. Әр нәрседен сабақ алуға болады. Соғыс бізге не үйретті деген кезде, соғыс бізге ешқандай жақсы нәрсе бермегенін мойындауымыз керек. Соғыс бізге қайғы келді, соғыс бізге қасірет әкелді. Соғыс бізге алапат қырғын мен азап әкелді. Сондықтан біздің бүлдіршіндер, біздің болашағымыз соғысты көрмесін, жойылсын жалғыз сөз соғыс деген.
бейбіт күнде өсіп өніп өркендей берейік. Айтуға оңай, мереке құтты болсын.